Армыстар Атырау арнасын көрермендері тікелей эфирде сырласайық бағдарламасы. Бүгін біздің сырласатын қонағымыз радиожурналист, ақпарат саласының үздігі Лев Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университеті журналистика және саясаттану факультетінің ұстазы Гүлнұр Омарханқызы. Қош келдіңіз. Рахмет, сәлеметсіздер ме. Армысыздар, Атырау халқының жұрты өздеріңізді мынау жазғы демалыспен еңбек демалысында жүргендіктен құттықтаймын. Көңіл күйіңіз қалай? Өте тамаша, өйткені еңбек демалысында өзімнің бір азғантай шаруаларымен келіп едім. Сіз қолқа салып ұстап алдыңыз. Көңіліңізді, бір ауыз сөзіңізді сыйлап енді келіп қалдық. Гүлнұр Омарханқызы, 4 жыл, 4 оқу орнын сіз үздік дипломмен аяқтадыңыз. Бастауыш сынып мұғалімі, журналистика, баспа ісі, саясаттану мамандықтар бойынша білім алдыңыз. Тіпті осы мамандықтар бойынша еңбек жолында жүрсіз. Еңбек жолын бастамастан бұрын әуелі студенттік шақты сіз қалай өткіздіңіз, сол туралы әңгімелессек. Сізге студенттік шақ қызық қой, солай ма? Жақсы, иә, алдымен шын, иә, студент болу деген адамның өміріндегі ең маңызды арман ғой. Қадам, үлкен қадам, үлкен жолға, өмірге қадам жасайсыз. Енді бұл жолға түсуіме менің бірден бір себеп болған ол менің әрине анам. Анам өзінің жаңа менің бойымда қабілетке қарай бағыт-бағдар берді, оны жасырмаймын. Өйткені бала күнімде жаңағы бала өзінің артынан ерген іні-сіңілерімді оқытып, соларға бағыт-бағдар беріп жүрген кезде сенен жақсы мұғалім шығады деп міне мұғалім болуға жетелеген сол кісінің бір ауыз сөзі болса, одан кейін арман жаңағы журналистикаға қадам жасауыма бірден бір ұйытқы болған ол өзімнің қызығушылығым. Бір салада жүре беру маған тым тар болды. Содан кейін журналистиканың табалдырығын аттадым. Енді студент деп қалдыңыз ғой. Студент ұзақ уақыт студент болғаннан кейін қызық өте көп болды. Бірақ мен бір ең маңыздысын айтайын. Жатақханада тұрдық, 5-ші жатақханада Қазақ ұлттық университеті, КазГУ-дегі журналистика факультеті. Бәрі білетін 5-ші жатақхана. Иә, атақты 5-ші жатақхана. Сол 5-ші жатақханада мен 412-ші бөлмеде тұрдым. Сол жерде бір күні мен 3-ші курстамын ба, менің бауырым менен бұрын политехті бітіріп жатты, Сәтбаев атындағы Қазмұнайгазды бітіріп жатты. Екеуміз диплом жазып жатқанбыз, ертең қорғау болады. Сол күні есікті қақты біздің баспасөздің жаңа белгілі атақты майталман журналистері, бас редакторлары. Біз аздап осы бөлмеде бұрын тұрып едік, рұқсат болса, бір 5-10 минут отыра тұрсақ бола ма деді. Сағынышпен еске алғысы келіп отыр екен. Иә, ол кісілер де сол студенттік шақтарын сағынып келіп қалған екен. Біз енді әрине дедік, диплом жазып жатыр демедік. Сонымен жаңа кірдік, келген кезде мен енді, мен ол кезде бірінші курста екенмін, кешіріңіз. Бірінші курста сол Түркістан газетінде практикада жүрген. Сол кезде сол бөлмеге белді газеттің 5 редакторы және сол кездегі ақпар саласының министрі Алтынбек Сәрсенбайұлы келді. Сол бөлмеде Алтынбек аға тұрған екен. Нұртөре Жүсіп бар, Жүсіпбек Қорғасбек, Шәмшедин Патеев бар, және Заң газетінің редакторы, главный редактор, бас редакторы бар. Мұны сол кісілер келіп, сол жерде өздерінің жақсы естеліктерін айтып, мен әдемілеп анамнан көрген әдебімді көрсетіп, қайнатып отырып, шайды бұрқыратып отырып, шай құйдым. Сөйтіп, өте керемет естеліктер айтылды. Жақсы әңгіме, ойлар айтылды. Сол кезде жаңағы енді біз ана диплом жазып жатқан кезде сәл анау қағаздарымызды жинастырып қойғанмен жаңағы олдың киімін жинастыруды ұмытып кетіппіз. Соны байқап отыр ғой ағайлар. Сол бұл кімдікі деген сияқты сондай бір не білдірген кезде, ишарат білдірген кезде шындықты айтуға тура келді. Менің осындай сыңарым бар еді. Политехті бітіріп жатыр, осындай қазмұнайгаз, біз бүгін диплом жазып жатыр еді.
сақтап жатқанбыз, ертең қорғаймыз деп. Сон, олай болса танысайық деп, ол кісілер Елнұрмен танысып, сонымен Елнұрға Алтынбек Сәрсенбайұлы дипломының көріндігі деп бір $100 ұстатып кеткен болатын. Бұл естен кетпейтін сондай тарихи сәт, бүкіл КазГУ-дегі студенттер, бүкіл КазГУ ел болып шырқырап, сол ағайлар кеткеннен кейін әлгі сарқытты бәріміз бір үйдің баласындай бөлісіп, сондай бір керемет естелік болған. Бұл күн, осы күні кеше ғана біз КазГУ-ды бітіргенімізге 20 жыл болды. Сол 20 жылдықты атап өткенде де осы естелік айтылды. Әлі ұмыт қалмайды екен. Ұмытқан жоқпыз. Тамаша. Сіз Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінде және Лев Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университетінде оқытушысыз, ұстазсыз. Журналистикаға көбінесе қыздардың қызығушылық білдіретінін байқаған боларсыз. Қыз баласына журналистика қиын дейтін пікірлерді де естіп жатамыз. Сіз қалай ойлайсыз? Сіз отырсыз ғой менің алдымда. Мен отырмын сіздің алдыңызда. Қандай қиындық бар? Қыздар қырық жанында ғой. Енді қыздар өте, қазақтың қыздары өте қайсар. Қазақтың қыздарында мінез бар. Кеше мысалы мен өзім университетте техсекретар болып жатқан кезде, диплом қорғалып жатыр. Қыздар қандай жұмыстар жазған. Сонда ағайларымыздың өзі тіпті докторский қорғалып жатты. Сол кезде Бауыржан аға Жақып, сол кісінің өзі айтып жатыр. Таман аға қыздарды жолатпайтын еді, олардың өз міндеті бар деуші еді, бірақ біз қыздарға сол кезде өзімізше мойындамайтындай көрінетін едік, бүгін мойындадық деді ғой. Сол себепті қыздар, олар бүкіл бір қолымен әлемді, бір қолымен бесікті тербететін болса, міне бүгінде сол әлеммен бірге өзінің қаламын, яғни журналистикаға қадам жасап, қаруын алып, елдік мұратты көксеп, жазып жүрген қайсар қыздар бар. Сенуге болады, менің ойымша. Бізге сенім артты ұстаздарымыз. Мүмкіндігінше ақтауға тырысып жатырмыз. Сіздерге де сенім артып отыр, иә, ұстаздарыңыз. Сол себепті біз алда да, біздің алдымыздан қазір тәлім алып жатқанның 70% қыз балалар. Сол себепті біз қыздарға сенеміз. Осы орайда сіз шәкірттеріңіз туралы. Шәкірттерім, иә, КазГУ-де де мұғалім болдым. Ол жерде де бітірген, сол менің алдымда, біздің алдымызда тәлім алған шәкірттер қазір алды министрлікте, пресс жаңағы неде службада баспасөз мәслихатында хатшы болып қызмет етіп жүр. Одан кейін кісі, одан кейін әртүрлі облыстарда арналардың басшылары болып отыр ол қыз жігіттер. Және бүгінде бәрі белді-белді арналардың тілшілері, продюсерлік қызметті, режиссерлік қызметтерді атқарып жүр. Менше қазақ журналистикасының мектебі қалыптасқан, өте дәстүрлі мектебі бар. Оны қазіргі заманауи жаңа медиаға бағыттап, жастар өте талантты, қарымды, қабілетті, мінезді алып келеатыр. Біз сенеміз. Өте мықты. Гүлнұр ханым, сіздің поэзияға және көркем сөзге деген қызығушылығыңызды байқадық. Кімнің өлеңдерін ұнатасыз? Мен мектеп қабырғасында жүргенде Мұзафар Әлімбаевтың өлеңдерін сүйіп оқыдым. Балалар ақынын жалпы жақсы оқыдым. Одан кейін мектепте жүргенде менің өлеңге деген құмарлығым, сол менің бауырларыма деген солардың жаңа сабағына қарап, соларға деген бір қызығушылық тарттырудан басталды негізі. Ал мектептерде де мен өлеңдерді оқып жүрдім. Маған бұған менің бірден бір сезімімді оятқан ол менің әкем. Біз сабаққа кетер кезде түстен кейін оқыдық. Бірден 5 минут кеткен кезде түскі уақытта жаңалықтар болатын. Соны бізге тыңдатып алып, тамағымызды ішкізіп отырып, тыңдатып алып сабаққа жіберетін. Сонда Сауық Жақанова, Әнуарбек Байжанбаевтардың, Омархан Қалмырзаевтың дауыстарын біз тыңдайтынбыз. Сонда жаңа Алматыдан сөйлеп тұрмыз деген интонация. Кейін мен сол Сауық Жақанованың өзінің шәкірті болдым университетті оқып жүрген кезде. Содан кейін радиоға келген кезде де бізде Ақбол апай деген режиссер болды. Ол кісі бізді бағыттады. Бұл неге поэзияға деген сүйіспеншілік менде сондай бір әкемнің жетелеуімен, оқыңдар,
тыңдаңдар деген бір ауыз сөздер маған ұйытқы болды. Одан кейін жаңағы біз есту арқылы ғой қабылдаймыз ақпаратты. Радиода, ол кезде радио 24 тәулік сөйлеп тұратын. Сонда жаңағы ағаларымыздың үні, ол жерде оқылатын поэзия бізге қатты әсер берді. Одан кейін әрине мектеп қабырғасында ұстаздар өлең оқуға бізді жетеледі. Одан кейін мен ол жерде айта кетейін, мен тіпті осы поэзияға бірден бір өзімнің ішкі құмарлығымды арттырған ол менің жазушы Әбітай Әденов деген ағам болған. Ол кісі кейін Қызыл Шегара деген газетті басқарған, сол Қан Тәңірі де Райымбек ауданында. Сол кезде жаңағы бізге не оқытты. Бір күні бізге әдебиет сабағынан сабақ берді. Сонда өлең жаттап келіңіздер деді. Бұрын мұғалімдер мына өлеңді жаттап келесіздер деп тапсырма беретін болса, ол кісі біздің өз таңдауымызға ерік берді. Мұқағали Мақатаевтың 5 өлеңін жаттап келіңдер деді. Біз өзіміз таңдадық. Көрдіңіз бе? Бізде еркіндік пайда болды. Мен сол кезде есімде Мұқағали Мақатаевтың Өмір жолы деген, Бақыт деген тағы да көпте ең таңдаулы бір өлеңдерін таңдап алыппын. Соны оқыған кезде қыздар, аудитория керемет сүйсініп тыңдап, мә, сен өлеңді жақсы оқисың екенсің ғой деп сөйтіп таңырқады. Сол кезде маған бір өзіме бір қанат бітті, өлеңге деген құмарлығым одан бетер ояна бастады, сөйтіп өлең оқыдық. Енді радиоға келгенде де, радиода енді білесіз ғой, радиода мені Клара Қабылғазы деген ұстазым бар, университетте сабақ берген, танисыз иә. Мына мен радиожурналистикаға бізді сол бөлген кезде, кейін екі курстан кейін спецқа бөледі ғой, сол кезде біз андай арнайы текстер жазып, репортаж жасап, мен объекті сұхбат алып келген кезде маған сол Клара апайым, сен тақырып таңдауды, объекті таңдауды өте жақсы меңгердің, сұхбат алуды, сұрақ қоюды, енді жазуды меңгерсең, өйткені қысқа да нұсқа жазу керек, дәл айту керек деген сияқты сондай нелерін ойын айтты. Сонда кейін сол кісі менің жаңа дауысымның жаңа тембрінің жақсы екенін, табиғи дауыстың бар екендігін айтты. Одан бетер көңіліме жаңағы жақсы бір жаңағы армандар, сезімдер ұялай бастады. Одан бөлек осының алдында сол бірінші курста Алма Қыраубаева бізге қазақ мифологиясын сабақ берген болатын. Сонда бізге үлкен жыр дастанды жаттауға берді. Мен хрестоматия деген болатын, хрестоматиядан соны жаттап келдік. Ол кезде сол өлеңді ол кезде бір үш мәрте оқығанда жаттап алатын едім мен. Сол бір жыр дастанды сол үш мәрте. Қабілетіңіз болып тұрсыз ғой. Сіз сақтау қабілетіңіз жақсы. Сол кезде жақсы болған. Қазір жоқ ой емес. Сонда сол өлеңді жаттап келіп Алма апайдың алдында өлең оқып тұрған кезде мен кітабымды бөлмеге қалдырып кеткен едім. Өлеңді жаңа жырды оқып жатырмын, апай сүйсініп тыңдап отыр. Қараған жоқ маған, мен білдім ол кісіні жақсы тыңдап отырған, бірақ бір мәрте көзім көзіне түсіп кеткен кезде ол кісі қадалып қарап отыр екен, мен байқаған жоқ едім басында. Ең соңғы бір шумақтар қалғанда, бір екі шумақ, ұмыттым да қалдым. Мәссаған, есіме түспейді, ал кітабыңды аша қой дейді, кітабы жоқ, қалып қойды бөлмеде деймін. Апай күлді, дәрекелді, жақсы оқитын бала екенін көрініп тұр деді. Әлгі бір ауыз сөз маған керемет қанат бітірді. Мен журналистиканы жаңа өзіңіз айтып жатсыз ғой, үздік дипломмен бітіріпсіз ғой бірнеше оқу орнын деп. Сол мұғалімдердің бір ауыз сөзі мені сол үлкен жетістіктерге жетелеген. Сол Алма апайдың қанат қақтырған бір ауыз сөз. Бір ауыз сөз. Мақпал апайдың да айтатын әні бар ғой, бір ауыз сөз деген. Мен сол бір ауыз сөз, бір жылы сөз маған сол қанат бітірді. Мен сол бірінші курста сол Алма апайдың сол бір ауыз сөзімен ұшқан болатынмын, қанат қағып. Одан кейін мені сол қанатымның қатаюына себеп болған менің Намазалы Омашев бізге ең бірінші күні дәріс оқыған біздің сол кезде деканымыз болды. Бауыржан Жақып ағаның оқыған өлеңі қандай. Біз Зейнолла Қабдоловтың алдынан тәлім алдық. Темірбек Қожекеев, ол кісілерге еркелеп жүріп біз оқыдық. Темірбек Қожекеевтің тәртібі қатал болған ғой, бірақ неге екен бізге келген кезде ол кісі жұмсарды. Біз міне сондай ұстаздардың алдынан тәлім алдық. Одан кейін Клара апай міне радиожурналистикаға мені жетелеген, бағыт-бағдар берген, бүгінге дейін, әлі күнге дейін маған тәлімгер ол кісі. Клара Қабылғазина шәкіртіне бір оң бата берсе, оның шәкірті дегенмен мықты деген пікірді айтып еститінбіз. Тамаша. Осы орайда бір өлеңді бізге оқып берсеңіз. Өлең, мен енді
қағазға қарасам бола ма екен деп рұқсат сұрайтын. Өйткені көптен өлеңді жатқа оқымады едім, сәл ұмытып қалсам. Мен енді жаңа өзімнің алғаш осы бақыт деген не деген сұраққа бір жауап іздеп, жауап іздеген жоқпын. Сол бақыт деген не деген сұраққа бір ой түйген, соған маған бір көңіліме бір ұя салған осы бір өлең маған өте жақын, Мұқағали Мақатаевтың өлеңі. Бұл жерде өзінің бір Эпиграфында айтады, Мұқағалима бізге бақыт туралы шығарма жаздырды дейді. Бақыт деген екенін мен қайдан білейін деп барып жаңа өзінің ойын жаза айтады ғой. Сол бақытта, сол бақыт деген не екенін мен де сіздерге қазір айтып көрейін. Мұқағалиша, бақыт деген сенің бала күндерің, бақытсыз ақ, бақытты болып жүргенің, бақытын да басқасын да білмеуің, бақытсыз ақ, ойнағаның күлгенің. Бақыт жайлы менің мынау білгенім, бақыт деген бірде шаттық, бірде мұң, бақытты сол, тәрік етіп түндерін, бақыт іздеп, азаптанса кімдегім. Бақыт деген әргімдерде бір арман, сол арманның шыққан жері құмардан, ал сен үшін бақыт деген дәл қазір бақыт жайлы жазалмаған шығармаң. Бақыт іздеп мал бақ мейлің тасқала, бірақ балам мұна нестен тастама, бақыттысың, бақыт іздеп сорласаң, бақытты боп сорлап жүрсең масқара. Бақытың мен, бақытым деп білмені, мені білсең бақытыңды білгенің. Ал мен үшін ең бақытты күндерім, балам саған бақыт іздеп жүргенім. Бұл әрбір ата-ананың арманы ғой, баласына бақыт іздейтін. Біздің де анамыз қазір сол бақыт тілеп жүр. Мен барша шәкірттеріме, барша осы бізді тыңдап отырған барлық көрерменге сол ана, әкенің ақ тілегі орындалғанын тілеймін. Тамаша, керемет. Және менің осы көңіліме өте жақын Сағи Жиенбаев, лирик ақын ол кісі. Сағи Жиенбаевтың өлеңдері маған өте жақын. Қай өлеңі жақын? Ана қолы деген өлеңді оқығым келеді, өйткені мен еңбек демалысымды да пайдаланып осында құрбыма келген едім. Ол кісінің анасына арнағым келеді. Өйткені әрине өмір болған соң болады. Сағи Жиенбаев, ана қолы. Атырдақтанды көзілмей, арылдық біраз кірбіңнен, сонау бір сәби кезімдей қолыңнан ұстап тұрдым мен. Көрінді жүдеу маған ол, қалдыма келіп құрғыр жаз. Қолыңның үсті қара жол, қиырда шыяра қам қиғаш. Қиялмен жүріп сан жылым, қолыңа көптен қарағам. Мен жүрген жолдың барлығы, қолыңда тұр ой жан анам. Бәрі тұр қайда барғаным, түскенім қандай қыспаққа. Осы ғой мені ардағым, жеткізген мұнау шпаққа. Жатыр ғой талай жол артта, тұрады бәрі жаңғырып, оралдың бір күн орақтан саусағың басын алдырып. Көруге батпай қолыңды, көзімнен жасым тұрдыршып. Онсыз да жарым көңілді, ондырмай соқты бұлғырсақ. Сауылмай қалды сиырда, жағылмай қалды жер ошақ. Үйірліп үшті құйындар, сыпырап, күлді жел асап, қабағы түннің салбырап, дүние кенет қошиып, жанарда тұрды шаудырап, жалғыза ұрттам тіршілік. Менің де сәби көңілім, сезді ғой соның тұсында, тұрғанын барлық өмірім, бір ғана саусақ ұшында. Өте әсерлі. Жастар, осы ана махаббатын сезініп өссе деймін. Сол махаббатты өмір бойы аяласа дегім келеді. Сіз даналық сөздер мен афоризмдерді жинағанды ұнататыңызды байқадық. Бұл идея сізге қайдан келді? Оның бір блокнотыңызда бар шығар мүмкін? Тіпті том-том болып жиналып та қалған шығар? Блокноттар бар әрине. Том-том өте көп, өйткені мен студенттік шағымнан жинадым.
Олар қазір менің жанымда жоқ, өйткені мен білмедім сізді де сырласатынымды. Бүгін шынымен де сынау керемет бір сырласу болды ау деймін. Көңілім, мамамды сағындым бекем, кім білсін. Анама енді барам ғой. Иә, жинадық. Біз оқу дәрістен шыққаннан кейін міндет түрде қарсы бөлме бізде оқу залы болатын. Дәрісті бітіре салып, бір кезде шайымызды іше салып, барлығымыз топ болып оқу залына кіретінбіз. Міне биыл 20 жылдығын атап өтіп жатқан біздің түлектер, олардың бәрі осылай болды, солай оқыды оқу орнын. Бәріміз, біріміз газет топно, газет оқимыз, біріміз кітап оқимыз. Артынан кейін жатақханаға бөлмеге барып аламыз да, оққан дүниемізді бөлсеміз бір-бірімізбен. Менің сол кезде жаныма жақын рухани құрбым болды, Гүлбаршын Кеңесбаева деген. Ол ақын қыз еді. Ақын, ол да сөз төркінін түсінетін, сондай дарынды қыз болды, қабілеті бар. Сол оққанымызды бір-бірімізге бөлсеміз, және өзімізге ұнаған қандай да бір ойшылдың, тіпті мақаланың ішінен бір жақсы ой алсақ та, бір жаңа журналистің бір керемет айтқан ойы болса да, ақын жазушылардың қандай да бір әдемі сөзді, ойды міндет түрде жаңағы өзіміздің қойын дәптерімізге жазып алып, бір-бірімізге оқитынбыз, айтатынбыз, жаттап жүретінбіз. Одан қалды, біз оны арнайы жазба жазатын біздің әдемі қағаздар болады ғой, солыған жазып қойып, жаңа бөлмемізге, керегеге, есіктің сыртына іліп-іліп тастайтынбыз, қабырғаға. Сол кейіннен басқа бөлмеге ауысқан кезде, бір күні сол бөлмеге адасып кіріп қалдым, ғой әдет қой, кіріп қалған кезде, кіріп қалсам басқа қыздар ой деп қарап қалсам, жаңағы әлгіндегі менің қағаздарым бәрі сол күйі тұр. Ма, оқисыздар ма десем, оқимыз дейді. Сіз жазыңыз ба деп бізге таңғалады. Жа, қандай керемет сөздер дейді. Қандай керемет сөздер. Сол кездегі кімнің Пушкиннің айтқан сөзі бар еді. Әрбір сүрінгеніңді бақытсыздық деп санама дейді. Бәлкім сенің шын бақытың сол жерден басталар дейді. Сол сәттен, сол сүрінгеннен басталар дейді ғой. Сондай-сондай, міне осындай-осындай қанатты сөздер сол біздің көңілімізге медет болатын. Ол қыздарда соны жаттап жүріп, оқып кетті ғой. Гүлнұр ханым, біз сіз туралы ақпарат жинаған кезде сіздің шахмат ойнағанда ұнататыңызды байқап қалдық. Ол да бар. Ол деген мектеп қабырғасында болды ғой. Біз мектепте арнайы көптеген үйірмелерге қатысатынбыз. Сол кезде домбыра да болды, біз домбыраға да қатыстық. Сонда жаңағы шахмат, шашки ойнадық, домино ойнадық. Біз шахматтан тіпті директор ағаймыз ол кезде Рақыш ағай болатын, ол кісіні де жеңіп кететінбіз. Ол бізбен бірге ойнайтын ол кісі. Ол мектеп қабырғасындағы ойын болды. Кейіннен енді уақыт болмады шахмат ойнауға. Біз бітірген жылы тәуелсіздік алдық қой. Қиын жылдар болды, өте қиын жылдар. Біз ол кезде шахматты ұмытып, өмірдің шахматы қандай болатынын меңгеруге тырыстық, шынды керек. Өмір сүруді үйрендік. Оқып жүрдік, өмір сүрдік, қиындықты бірге көрдік тәуелсіздік алған жылдары. Бір үзім нан дегеннің дәмі қандай болатын таттық. Солай. Бүгінгі таңда сіз қазақ радиоларында редактор әрі жүргізушісіз, тәжірибелі мамансыз. Осы айтыңызшы, радиоға қызығушылықтан танытып келетін жастарға қандай кеңестер айтар едіңіз? Олар не нәрсені дұрыс меңгермей жатыр? Қай жерден қателік жіберіп жатыр? Меңгермей жатыр деп айтуға болмас. Енді қазір өйткені журналистикада талап күшейген, білім жақсы меңгеріледі. Тіпті біздің студенттер университет қабырғасында отырып, бүкіл әлемнің қай түкпіріне барыпты, тәжірибе алмаса алады, арнайы адалдық несі бойынша, бағдарламасы бойынша. Сол себепті ұтқырлық бағдарламасы бар. Одан кейін бұл радиоға ең бірінші, ол әрине журналист болғысы келетін адам ол жан жақты болу керек, білімді болу керек. Онымен қатар айтала ойы болу керек айтатын, ойға жүйрік болу керек журналист бірінші кезекте. Екінші кезекте жаңағы сөздік қоры, тілі көркем болу керек, сөздік қор болу керек, кітап оқу керек ол үшін. Ал одан кейін радио теледе бізде телеарнада әрине бейне болатын болса, қазір енді бізде мини телек айналдық қой радио, біздің студиямызда
жан-жақтан камера қазір бізде орнатылған, тіпті радионы тыңдап отырып, көре де алады онлайн арқылы. Кейін оны YouTube каналынан қарауға болады. Бізде енді техниканың бар мүмкіндігі қазір өте жақсы қарастырылған, мүмкіндік жасалып жатыр, медиа, жаңа медиаға деген талап та күшейген, және оны дамыту жағы да қолға алынған. Енді мен радио журналистке керегі бірінші тіл тазалығы. Одан кейін интонация, тембр. Дауыс енді дауыс қойылмайды ғой дауыс. Дауыс ол дауыс деген бапталады. Дауысты жаңағы тембрін, ырғақты оқып жатқан кезде екпін қалай қою керек екен техникасы, яғни сөйлеу техникасы меңгереді. Ол сөйлеу техникасы қалай келеді? Одан арнайы мамандар оқытады, сахна тілі деген сабақтардан кейде сабақ беріледі. Одан кейін біздің арнайы мамандардың да кітаптары бар, ол жерде көбінде жаттығу. Жаттығу жасау керек. Таңертеңгі дене жаттығулар қалай жасалатын болса, дауысқа да жаттығу керек, бап керек оған. Одан кейін жаңылтпаштар, мақал-мәтелдер жаттау керек, өлең көп жаттау керек, дауыстап оқу керек. Одан кейін бізде үндестік заңын білу керек. Үндестік заңы ілгерінді ықпал, кейінді ықпал, орфоэпия, орфография. Яғни сөздің айтылуы, жазылуы. Мұны осыны біз көп қате жібереді. Мысалы, шекара, шекара деп тұрады. Бізде университет оқығанда Тасмағамбетов, бір ұстазымыз болып еді, қатты мән беретін Тасымов деген. Сол кісі айтады, шекара, шекара деген сөзді жаман жек көретін ол кісі. Сол сияқты бізде кейде мен спортшы нәрселеріне көп байқаймын, бүгінгі таңда хабар жүргізіп жүрген шекара деп оқып жатады, шекара ілгерінді кейінді ықпалды. Яғни үндестік заңын білу керек. Одан кейін фонетика, дыбыстардың, әріптердің айтылуы, таза айтылуы. Бізде ң әріпі, бүгінгі таңда Л әріпіне тілі келмейтін балалар бар екен, Р әріпі. Бұл әріптер қайдан келеді, бұл қателіктер. Менің ойымша, университет деген ол мамандыққа бағыт беруші. Олар сол мамандықтың қырсырын, техникасын үйретеді, және соған дағдыландырады. Ал әлгіндегі тіл тазалығы грамматиканы мектептен оқып келу керек. Мен осы жерде айтқым келеді мектеп мұғалімдеріне. Бастауыш сынып мұғалімдері алдына келген баланың қай әріпті дұрыс айтпайтындығы, дыбысты қалай дұрыс дыбыстамайтындығын біліп, соған қолдау көрсетіп көмектесу керек. Ата-анада сол ең басындағы бірінші сыныптан бастау керек. Біздің келіп алады, осы жаңағы әріптерді дұрыс айта алмаса, үндестік заңын қолдан алмаса, жоғары оқу орнының мұғалімдерін кінәлап жатады. Жоқ, біз мамандыққа баулаймыз ба, әлде баланың анау 10 жыл бойы жіберген қателігін түзейміз бе? Ол оңайлықпен түзелмейді ол одан кейін. Сол себепті мен осы жерде сол тіл мамандарына, мектеп мұғалімдеріне осы жерде қатаң соны бір ескеріп беретінде айтқым келеді. Әңгімемізді қорытындыласақ, журналистиканы үш сөзбен сипаттап беріңізші. Ахмет Байтұрсынов айтты ғой, газет халықтың көзі, құлағы һәм тілі. Журналистика деген міне осы, біз халықтың көзіміз, құлағымыз һәм тіліміз. Гүлнұр Омарханқызы, уақыт болып қойды ма не? Иә, бізге берген тікелей эфир уақыты осымен аяқталды. Бүгін біздің студиямызға келгеніңіз үшін, уақытыңызды бөлгеніңіз үшін сізге алғыс білдіреміз. Шығармашылық шабыт тілейміз. Рахмет сізге. Жаңа айтып қалдың, біз кішкене көңіл толқу болды ғой, иә. Осы жерде мен кешегі өткен қаңтар оқиғасы, иә. Сол жерде жастарға айтқым келеді. Үкілеп отырған перзентінен айырылды балалы ата-ана. Я үміт күтіп отырған ұлынан айырылды. Сол кезде олар не ойлады екен деймін, жаңағы өлтіріп жатқан кезде, тамағын орып жатқан кезде. Ол да сол, оның да ата-анасы бар ғой, ол да біреудің перзенті. Мен жастарға адами қасиетті, кешегі шәкәрім айтқан ар ілімін көкейлеріне қондырса деймін. Біз міне жаңа Қазақстан боламыз деп жастар үшін бағдарлама жасалып жатыр. Бұл келешек үшін ғой барлығы жасалып жатқаны. Кешегі референдум, иә, мына 33 бапқа өзгеріс енгізіліп жатыр. Бұның бәрі халықтың игілігі үшін. Президент айтты ғой, мен жаңағы еркін
еркіндік таңсаған халыққа біз еркіндікке жеттік, енді соны еркіндікті еркін сезінетін, жаңағы демократияны жаңағы түсінетін, әрі заңдық күшке ие ел болуын қалаймын, және халық өзінің байлығына өзі ие болатын мемлекет болса деген мақсатты көздеп отыр. Міне бұл үшін жаңа біз бір тұтас әр түрлі тілде сөйлесек те бір тұтас ұлт болуымыз керек. Осыны ұмытпауымыз керек. Рахмет. Біз әлі де айтатын ойымыз көбеді, иә, негізі. Эфирден кейін сөйлесетін боламыз. Рахмет. Мен Атырау халқына, Артау жұртына молшылық тілеймін, амандық тілеймін. Аман болсын ел жұрт. Тыныш болсын. Ең бірінші заманымызда тек бейбітшілік орын алсын. Құрметті көрермен, бүгінгі бізге берілген эфир уақыты осымен аяқталды. Жақсылықта жолыққанша.